Адам баласының ең жаманы талапсыз. Талап қылушыларда неше түрлі болады. Хан талаптың өзі де түрлі-түрлі. Хан сол талаптардың қайсының соңына түссе де, бірінен бірі өнерлі тұрлаулырық келеді. Ва, лакин адам баласы я талапты, я талапсыз болсын. Әйтеуір бәрекелдіні керек қылмайтұғыны болмайды. Әмешік орынсыз ба, орынды ма бәрекелді деушіні көңілдеп тұрады. Адам баласы өзі қай жолда, қай майданда жүрсе, сол майдандағы кісімен сырлас болады. Оның үшін өзге жолдағылардың бәрекелдіні оңды күтпейді. Маған бәрекелді десе, осы өзімен серіктес сырлас осылар бәрекелді дер дейді. Талаптың ішінде адам баласы көбінесе басына қадыр іздеп сол талапта болады. Біреу мал қуып жатыр. Сараңдықпен, арамдықпен, әйтеуір мал тапсам, мал тапқан елдің жазығы жоқ дейтұғын. Малдың беті жарық дейтұғын мақалға сеніп, халықтың түріне қарай итте болса, малдыны сөге алмайды деп, бұл мал хам пайда, хам қасиет болады бойыма дейді. Мұнысы рас. Қазақтың өз құлқына қарағанда, бірақ адамдыққа, ақылға қарағанда қазақ түгіл көңіл жеркенетұғыныз. Осыған арай, біреу ер атанамын, біреу қажеке атанамын, біреу молдеке атанамын, біреулер білгіш, қу, су атанамын деп, сол қарекетте жүр. Әр қайсы қазаққа яке бірі бар, бірі жоқ болса, бағанаға екі бұлдамақта болып, басына осының бір сыпыра елу азық болар деп талаппенен қылып жүр. Мұнысы қазақтың тамырын ұстап, ұстап қарайды дағы, мынаны алып келіп берсе қымбат алғанда екен, осы күнде мынаны бір істің біраз пұлы бар екен деп, қазақтың өз бетінен оқып, ізденген талап болмаса, кітап бетінен оқып іздеген талап емес. Оның үшін кітап сөзіменен іздеген талап болса, әуелі көкіректі тазалау керек дейді. Онан соң ғибадат қыл дейді. Қазақтың бетіне қарап, содан оқыған болса, ол талабыңды қыла бер, көкіректі тым тазалаймын деме. Оны кім көріп жатыр? Ішіңде қатпар көп болмаса, құт берекеге жағымды болмайды дейді. Енді осыған қарап, қайдан оқып біліп, ұмтылған талап екен. Білерсің.